Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening YouTube kanalıma. Bugün men sizlarga kurabiya mankidan va yong'oqdan pishirib ko'rsataman. Bu bik tatlı, güzel. Mana hazır sirobin oldin pishiramiz, tayyorlaymiz. Xamirni qo'yganchi. Bir bakal su, bir bakal чашка и лимонный сок койып кайнатамыз. Bir чашка манка, май аламыз 75 грамм. Лимонның кожурасын, битте тұқым, ақын сарысын. Кейін bir бакал ұн, ванилин. Кейін сода пищевой аламыз. Bir кичкене бакал қатық аламыз. И яңғақ. Біз башлаймыз. Мына йомыртқамызны, тұқымымызны қойдық қатықтың үстіне. Қазір барын гүзел чырайлы қылып алыштырамыз. Мына 75 грамм өсімлік майын қойдым. Кейін ванилин бір пакет. Бір чашка манканы қойдым. Барын чырайлы қылып аралаштырамыз. Кейін лимонның кожурасын ішіне минтеркадан өткердім. И яңғақ азгина қойдым. Ұнны өзіңіз қарап қойыңыз. Мен ұнны аралаштырдым. Ұнны құйғаннан соң пищевой сода қойдым. Әзір қамырымны еземін. Қамыр қолға жабысырға тиіш түгел. Мына шундай жұмшақтықта болады қамырымыз. Қамырымызды әзір курабия или пряникке оқшаған қылып қолымызда айландырып, кейін манный корпаға батырып, қағаз жазылған продвинға қоямыз. Барын шунақа қыламыз. Бұл бик гүзел, бик татлы. Шикәрі жоқ мұның, азгина сироптан болады, құры болмасын үшін сироп қойдым мен сироптан. Кейін сізлерге сөйлеп көрсетіп кетермін. Қазір мына шу бары қамырымнан пряниктерді шынаққа тіземін. Есігізден шықмасын, продвинге қағаз қойыңыз. Қағаз қоймасаңыз да болады. Мына 180 градустан 25 минутқа духовкаға қоямыз. Оны алғаннан кейін біздің сироп қылған едік, сиробымыз суық болыш керек. Мына 25 минут өтті, ысық келіш. Пасудыға аламыз, үстіне біз қылған сиропны қоямыз. Қорықмағыз, онда чөк көп болады дейіп, үзіп үрейді дейіп. Біздің сиробымызны барысын прянигіміз алып бітіреді ярым сағаттан кейін. Мына ярым сағат өтті, көрігіз. Енді де сироп қалмады. Үстіне шәкер пудрасы сипәміз. Бик гүзел чай ішішке, ерталап, ақшамге. Мына қалды әзіраны қол біланда сындырсақ болады. Мен пычақ білан кесірге ойладым. Ічіде яңғақ. Лимон кожурасы бар. Әгер сізлерге яқса, яқымлы іштаға лайық қойың.